Барлықтарыңызға ассалаумағалейкум. Бүгін мен сіздерге электронды акт жіберуді көрсетемін. Қараңыздар, бұл бізде 2026-тан бастап жаңа түрі акт жіберудің электронды акт. Бұл товарға именно. Так, рабочий кабинетке кіріп, договор, май договорға өтеміз. Именно қай тендердің актын жібереміз. Мынау 7 000 теңге мен сізге пример ретінде көрсете салайын. Бүгін жапқан жоқпыз әлі, бірақ сонда да мен сіздерге актты жібергім келіп тұр. Информация об оплате кіреміз акт жіберетін кезде. Мына жерде мына акция отсутствует. Создать электронный акт дегенді басамыз. Создать электронный акт. Создать. Так, мына жерде бізде системный номер шықты. Осы системный номерға басасыздар. Көк сандарға басқанда ішіне кіреміз. Так, ішіне кірдік. Қараңыздар, мына жерде прикрепить файл деген бар. Сразу асан түсіп жатқан кезде. Бұл жерге накладной тіркейсіздер. Накладнойды егер сізге заказчик тірке деп айтатын болса, тіркеңіздер. Егер олар сұрамайтын болса, тіркеп керек емес. Бірінші мынаны тіркемей любой актты жібере берсеңіздер болады. Егер заказчик тірке деп жатса, өздеріңіздің апарған накладнойларыңыздың печаті бар, олардың печаті бар, қолдары бардың сканерлап аласыздар да осы жерге ілесіздер. Егер сұраса ғана, сұрамаса істемей ақ қойыңдар. Астына түсеміз. Мына жерде добавить товар деген бар. Не апардық, соны добавляем. Он жақта просто выбрать басасыз товардың атын, потом место поставки тоже выбрать басасыз. Мына жерде қараңыздар, номенклатурный номер любой сан тастап болады, допустим 60 десе де 1 деуге болады. Мына жерде 2026-тан бастап жаңа енген нәрсе ол NTIN код. NTIN кодты біз жазбасақ қалай өте алмаймыз мына жерден. Қараңыздар, бұны біз қалай толтырамыз? Мына жерде мына главный дегенге өтіп кетесіздер порталда. Мына национальный каталог товар НКТ. Осыған кіреміз. Кірген кезде мына жерде бізде, например, біз мына мышкадан актын жіберіп отырмыз қой, да? Біз мына жерге мышка деп жазамыз. Мышка. Так, түсінбей тұр бізде. Так, мышка для компьютера. Міне. Примерно осылай аласыз да, мышка для компьютера, мына NTIN кодты аласыз да, все, копируйте. Енді дәл сол деп айтпай ақ қояйын, бірақ осыған ұқсас бір бағытта тауар болу керек. Осыны алдыңыздар да қоя салдыңыздар мына жерге. Все, добавить бастыңыздар. Ең өзгерген нәрсе тек қана осы ғой, болды. Добавить представителя басамыз енді. Тип утверждающий от поставщика выбрать. Все. Ортасындасын таңдайсыздар. Мына жерге біздің фиомыз түсті. Бана біз мына жерге не апардық, NTIN код, бәрі түсті. Көрдіңіздер ме автоматын? Енді бізге создать накладную дегенді басу керек. Мына жерге любой номер порядковый, өзіңіздің саныңыз болса бола береді, 1 деуге де болады. Дата составления бүгінгі датаны жазасыздар. Ответственность за поставку ИП кімнің атында соны жазасыздар. Может, сіз біреудің ипсімен айналысып отқан шығарсыз. Сондықтан да кімнің атында сол ат жазылу керек. Кім апарса да, курьер апарса да, бәрібір ол ответственность сіздің мойныңызда болады. Мына жерге транспортный организация дым жазбайсыздар, сызықша тастап кету керек. Пустой кетіре алмаймыз, өйткені дальше система жібермейді. Мына жерге товар номер дату деген жерге 1 деп, мына жоғарыда жазған екеуін көшіре салуға болады. 2026 сызықша 03 и 18. Мына жерге отпуск разрешил автоматын таңдайсыздар, главный бухгалтер автоматын таңдайсыздар, отпустил автоматын таңдайсыздар. Номер доверенности тоже сызықша, дата доверенности сызықша қойсақ та бүгінгі дата қойылып кетеді. Доверенности выданы сызықша болды. Осыны скриншот жасап алыңыздар. Мына жерде дополнительный характеристика просто көшіресіңдер де қасына қойып тастайсыңдар. Номенклатурный номер тоже 1. Банамен совпадать етсін кішкене өтірік болсында. Қараңыздар, мынаны неге скрин жасап алыңдар дейді, просто келесіде қарайтын кезде осы жерден именно содан қарап көшіріп алу үшін, хатта оны скрин жасап бір жерге тіркеу керек деп ойлап қалмаңыздар. Енді сохранить басамыз. Сохранить басқаннан кейін подписать басамыз. Получается, біз накладнойды қараңдаршы, мысалы қағазбен апарған накладнойдың бұл электронный варианты ғой, олар осыны шығарып алады да, болды, қолдарын қойып алады өздері. Міне біздің мұнда қолымыз бар электронный. Мұнда сформировать PDF-ті бассаңыздар, мына жерде тұрады бар, осыны өздері шығарып алады. Сондықтан да ана жерге накладной тіркеп, ол не обязательно. Міне біздің қолымыз тұр, міне болды. Олар осыны шығарады да, өздері қол қойып алады. Өздерінің қол қойылған түрмен шығарып алады сразу. Так, перейти как-то басамыз.
Енді мына жерде қараңыздар, мынаны толтырдық, мынаны. Біріншісі, екіншісі, соңғысы. Осы жақта алыңдар. Біріншісі, екіншісі, соңғысын толтырасыздар. Үшеуін толтырдық. Енді внутрисановая ценностьқа өтеміз. Тоже создать басамыз. Бұл ішкі құндылығы. Бұдан кіреміз, ссылкаға, көк ссылкаға өткеннен кейін страна происхождения Россия или Қытай таңдаңыздар. Мен өзім чисто қатысқанда да любой документке Россия таңдай беремін. Все, сохранить. Кірдің, просто Россия таңдадың, сохранил, подписал. Все, больше дым керек емес. Болды, енді актыға кері өтіп, мына жерде көрдіңіздер ме, мана бізде проект болып тұр, бірақ суммасы бар, датасы бар, кішкене бір информация ішінде құндылықтар бар. Астына түсеміз, утвердить басамыз, бәрін толтырып алдық. Енді просто соңғы кнопка утвердить басып, қазір мынаған парольді жазып окты бассам, бұл акт бізде кетіп қалады. Бірақ мен бұл актты әлі жібермеймін, өйткені товарды әлі апарған жоқпыз. Мен просто мынау көбі новый версиясымен түсірші дегесін мен көбіне осындай сұранысы бойынша түсіріп жатырмын. Мынаны просто мен аламын да удалить ете саламын. Болды. Осымен бітті. Ана жерде бана мен басқан кезде менде кетіп қалатын еді акт. Түсіндіңіздер ғой?